сәлеметсіздер ме? Біліп жүрегімізге жазыламыз. Google болсын, Яндекс болсын, Алма ТВ интернет деп жазасыздар. Мына сайтқа кіресіздер, almatv.kz-ге. Одан кейін мына жерге басамыз, мына. Усынайт номер договора деген бар, мына. Облысыңызды таңдайсыздар. Телефон номерін жазасыздар, узнайт дегенді басасыздар. Мен де бірақ бәрін дұрыс жаздым, осындай шығып тұр, білмеймін сіздерде қалай шығатын. Комментарий жазып кетіңіздер. Келесі па адресу деген бар, мына жерде қаланы облыс таңдайсыздар, қалаңызды таңдайсыздар. Одан кейін улица жазып кету болады. Номер дома, үйдікі, жер үйде тұрсаңыз тек қана болса, немесе де корпуста тұрсаңыз болса, ұсынайт басасыздар болды. Мен амал жоқ, осыған телефон шалдым, осылардың біреуіне. Сосын маған көмектесті, біліп жүремге жазыламыз, немесе почтасына жазуға болады, мен банағыда яза бұл номер тоғыры, пожалуйста, дайте, анау-мынау, деген сияқты. Телеграм бот бар, баланс білу болады, статус білу болады, подать заявку білу болады, полный қанша төледіңіз деген сияқты. Көмегім тисе, біліп жүремге жазылыңыздар, өтініш, мен қатты қуанам, егер сіздер біліп жүрем. Мына заказайте обратный звонок деген бар қазір. Басты бетте міне контакты деген бар. Контактыға басамыз. Міне телефон номеріңізді қалдырасыздар, яғни роботқа басасыздар, позвоните мне дейсіздер. Так, міне номерімді қалдырдым, яғни роботты бірдеңе велосипед таңда, одан кейін светофор таңда деді. Болды, маған енді хабарласады. Хабарласқанда сіздің данныйыңызды сұрауы мүмкін ба? Аты жөніңізді, квартираңызды, бәрін толығырақ дұрыстап жауап беру керексіздер. Біліп жүремге жазылуды ұмытпаңыздар, өтініш.